Осының ішінде Рахат Қосбармақовтың өлеңі бар, мына кітаптың ішінде. Мен ортаға осы маңғыстаулық талантты ақын, бауырым, менің шәкіртім, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Рахат Қосбармақовты, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Ислам Қосжанды және мына әдебиетті насихаттап, өзінің сол ақындардың өлеңін оқып көп бәйгелерге қатысып жүрген Бақтыбек Жайлау деген бауырымды үшеуін ортаға шақырам. Мына жерде микрофон қойылса, бұл кісілер төкеңе арнаған өлең оқиды, сөз сөйлемейді, тек төкеңе арнаған өлеңдерін оқиды да түсіп кетеді. Армысыздар ағайындар. Төлеген ағамның аруағына ардақ өткізіліп жатқан бүгінгі жыр кеші құтты болсын. Төлеген Айберген, Меңдекеш Сатыбалдиев ағаларымды ұлан жасынан үлгі тұтқан, өмірін өнеге, өлеңін пір тұтқан өрелі таланттарымен сол ұлан жасында осыдан 34 жыл бұрын 17 жасында бір-екі өлең арнап едім, соны оқып берейін. Төлеген Айбергеновке. Ауызды бізген тұлпарларсында көзінің алдын шаң көмген, көрдім мен сені, ей қырдың күні алапат асау өндірген, Анқар аспанда, Ақсұң қарсында қалықтауды сенен үйренген, көрдім мен сені жауқазын жанның күңіренген күңгір күйлерден. Құлазып қалдық, сен кеткені біз оркестрдей көп бірілген, көрдім мен сені көркем көңілдің көлдердің нәзік дірілінен. Көкірегімді тар дүние қысып, тұншығып қалды қаншама арман. Сезіндім сені аяулым менің таулардан соққан ақсамалдардан. Ұмсындың жаным омырауыңды ашып, балағырында ұмтылған жаққа, мен сені көрдім алтын айдардың шұғынық күлге шықтылған шақта. Жанымды тербеп, ағарай шұғыла, кетпей қойды бір сыңғыр құлақтан. Көрдім мен сені беу күміс көмейлім жапырақ ұшқан бұлбұлды бақтан. Қызыл шоқ шашып, көзімден ұшқан, өз жасының мен өзімді өртедім. Мен сені көрдім бала жанарым, дүниеден мынау сезімдер толы. Екінші күн, бұл да 17 жаста жазылған, Төлегенге. Ақылдар керек, асаулық пенен, ақыл көп, ақ сезімді айтпауға ешбір хақым жоқ. Қасымда жүрген қалай жыршы боп кетпеген, оқығандарда ойланып жатыр ақын боп. Қырмызы қызыл қызғалдақтарын жиып, қырларға шықсам сен жоқсың жаным қиынақ. Төбесіменен аспан сүйген таулардан, Төлеген деген төбенің өзі биік ақ. Сандалма ойлар сарсылтқан мынау санамды, сезімім тербеп сен болып сәтте жаралды. Күмбезді аспан көгінен жұлдыз құлатқан, көзіммен сенің көргісі келер ғаламды. Қарашы мынау қамқатын пұлыш қылымды, қарауыл таулар егілген күнімді. Ентіме жанына елікті инкар дүние, есіме салды ертісті ерке жырынды. Кел сүйші бір деп самалға тостым бетімді, келін сал демі кел жағалымды кетірді. Тыршылық тілі сөйледі сәтте сөз берсең, Төлеген болып төгіліп кетер секілді.